Саламатсыздар ма? О, құтты болсын, мереке құтты болсын, отбасы. Отбасы күні құтты болсын. Мынау сізге. Рахмет. Отбасыларыңызды құттықтауға келдік. Департаментінің отбасымен жұмыс жөніндегі инспектормен бірігіп, департаментте көп балалы отбасылар, жас отбасылар және жағдайы төмен отбасыларды аралайтын жүйелі түрде жоспарымыз бар. Бүгін міне отбасы күніне орай департаментімізде аға сержант Орынбекова Манат Орынбекқызын отбасы күнімен құттықтап келіп отырмыз. Орынбекова Манат біздің департаментімізде көп балалы ана болып саналады және де әскери баспана бойынша мемлекеттен баспаналы болып отыр. Мінекей, о кісінің шаңырағына келіп, бүгін міне жұбайымен сөйлесіп, балдарымен сұхбаттасып, кішкене департаментіміз атымыздан сыйымызды, марапатымызды табыстап келген ретіміз бар. Барша қазақстандықтарды және де қарулы күштер азаматтарын отбасы күнімен шын жүректен құттықтаймын. Шаңырақтарыңыз биік болсын, керегелеріңіз кең болсын. Қорғаныс істері жөніндегі департаментінің ұжымына алғысым шексіз. Қорғаныс саласында қарулы күштердегі барша әріптестерімді отбасы күні мерекесімен құттықтаймын. Отбасыларыңызға береке, бірлік тілеймін, ынтымақ тілеймін. Тек жақсылықтар болсын. Алтын күн аспаны, алтын дөң даласы, ерліктің дастаны, еліме қарашы, ежелден ер деген даңқымыз шықты ғой.